Келесі оқиға: менің ұлым Авар анасы үйреткен тілді ұмытуға тиіс емес. Тау ішінде өз тілін қастерлемейтін адам сый-құрметтен жұрдай болады. Шұбар тілмен жазылған жырында ешқашан тауан оқымайды. Күндердің күнінде Парижде бір дағыстандық суретшіні кездестірдім. Революциядан кейін іле-шала Италияға оқуға кетіпті де итальян қызына үйленіп, еліне қайта алмай қалыпты. Тау ішіндегі дәстүрге үйреніп қалған әлгі дағыстандық жігіт көпке дейін өзінің жаңа отанына үйрене алмай жүріпті. Жер жүзін талай шарлап, алыстағы бөтен елдердің жарқ-жұрқ еткен астаналарында да болыпты. Бірақ қайда барса да туған елін аңсап зарыққан сезім соңынан қалмай қойыпты. Осылай сезімнің бояу арқылы бейнеге қалай айналдырған көргім келді де өзің салған суреттерді көрсетші деп өтіндім. Бір суреттің атауы елді аңсау екен. Суретте байырғы авар киімін киген итальянка суретшінің әйелі бейнеленген. Ол тау ішіндегі бұлақтың басында тұр. Қолына тақты гасатлин шеберлері нақыштау жазған күміс құмыра, тау баурайында қайғырып, тұнжырап тұрған авардың тас ауылы. Ауыл үстіне төніп тұрған таулар бұдан да бетер қайғырып тұнжыраулы. Тау төбесін тұман басқан. Бұл жерде байқайтынымыздай, екі дағыстандық жігіт кездеседі. Яғни бұрыннан шетелге көшіп өз елін аңсап жатқан суретші жайлы, бірақ ол өкінішке орай елді аңсаса да өз еліне оралмай қалған атақты суретші. Одан екі суретін сұрайды. Бірінші суретінде елді аңсау, екінші суретте өзі туралы салған болатын. Яғни тұман деді суретші көздің жасы. Таудың баурайын тұман басқанда тастың тілім әжімін байлап, мөлдір тамшы ағады тұман бұл мен. Екінші суреттен тікенек бұтаның басына отырған құсты көрдім. Ал бұта болса жалаңаш тасты қағы жарып шығып өсіп тұр. Құс сайрап тұр да оған өз үйінің терезесінен қайғылы бір тау қызы қарап тұр. Менің суретке назар аударған байқап қалды да, бұл аварлардың көне аңызын желісі бойынша салынған сурет деп түсіндір суретші. Қандай аңыз бойынша? Құс тауап тұрға қамап қойыпты. Және тұрға түскен құс күні түні бірдей елім деп қақса берді. Соңғы жылдар бойы тау осылай қақсап жүрген мен сияқты. Құс иесі ойлапты. Мұның елі қандай екен, ол қайда болды екен деп қақпа есігін ашады. Сөйтіп торғай жібереді, құсты жібереді. Құс болса жақын мандағы бір жерге, жақын маңдағы бір бұтаққа ғана қонады. Сонау алса ғажап елдің жолын көрсетсін маған деп ойлап, тордың қақпағын ашып құсты босатып жіберіпті. Сон адам ұшып барыпты да жалаңаш тасты қақ жарып өсіп тұрған тікенек бұта қоныпты. Осы бұтан жапырағының арасында оның ұясы бар екен. Мен де өз еліме өзім қамаған тордың терезесінен қамап жүрмін ғой деп аяқтады әңгімесін суретші. Неке еліне қайтпайсың, туған жеріне қайтпайсың дегенде, қазір кеш, осы жаққа үйреніп алдым, ұят болар деген секілді сылтауларды айтты суретші. Кейін әлгі адам Дағыстанға қайтып, сол суретшінің отбасын тауып алады. Анасы әлі тірі екен. Және анасына бүкіл оқиғаны айтқанда, сендер аварша сөйледіңдер ғой, біздің ана тілімізде сөйледіңдер ғой, ана тілімізде сөйлестіңдер ме деген сауал қояды. Бірақ оған жоқ, біз тілмаш арқылы сөйлестік, мен орысша, ал сенің балаң французша сөйледі дегенде, балам, мүмкін сен қателескен боларсың, бұл мен балам емес, жоқ, бұл сіздің балаңыз. Демек, сен қателестің, Расул, менің ұлым баяғыда өліп қалған. Расул, менің балам баяғыда өліп қалған. Сенің көргенің менің ұлым емес. Менің ұлым өзім үйреткен, авар анасы үйреткен тілді ұмытуға тиіс емес. Яғни бұл жерде байқайтынымыздай осы үш шығарма, үш өлең, поэма, шығарманы повесть талдап өттік. Бұлардың барлығында байқайтынымыз туған жер, туған тілге деген автордың құрметі. Біз де дәл солай
туған жерде жер болмас, туған елде ел болмас. Өзге тілдің бәрін біл, өз тіліңді құрметте деген ұстаныммен жүру керекпіз. Сол кезде ғана біздің халқымыз дамиды. Сол кезде біздің тіліміздің құдіреті дамиды, қасиеті дамиды. Достар, сіздермен бірге болған Жұмабай Қосман. Көріскенше.